Байылдан бастап рұқсат етілмеген жерде суға түсіп жүрген азаматтарға 7 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Аталған жаңашылдық маусымның бірінен күшіне енбек. Облыстық төтенше жағдай департаментінде өткен баспасөз мәслихатында жазғы шомылу маусымы мен орман және дала өртіне қарсы сақтық шаралар айтылды. Теріскейде былтыр 3 дала және 7 бірдей орман өрті орын алған. Қызыл жалын салдарынан 2 жерлесіміз қаза тауып, 200 гектардан аса жер оттың астында қалыпты. Осыған орай облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері сақтық шараларын бүгіннен күшейтуді қолға алып отыр. Мамандар қазіргі уақытта өңірде тұрғындарға жалпы оттың шығу себептері мен оның алдын алу бойынша түсіндіру акциясын ұйымдастыруда. Запланировано проведение совместного. Біздің мамандар мамыр айында ресейлік әріптестермен бірге дала және орман өртін сөндіру бойынша оқу-жаттығу жиындарына қатысады. Ал қазір өңірде өрт қауіпсіздігі айлық өтуде. Бүгінге дейін құтқарушылар 76 мың адамға оттың тұтану себептерін еске салып жаднама қағаздар таратты. Қазір өңірде орман өртін сөндіруге арналған 16 станция бар. Оларда 600-ге жуық маман қызмет етеді. Жиында бұдан басқа тағы бір өзекті мәселе жазғы шомылу маусымы кезіндегі қауіпсіздік шаралары жайлы айтылды. Өкінішке қарай облыста соңғы 6 жылдың ішінде 198 адам суға батқан, оның 18-і балалар. Наибольшее количество погибших зарегистрировано в городе Петропавловск. Суға батып көз жұмған адамдардың саны Петропавл қаласында басым. Өткен жылы облыста 36 адам суға кеткен. Олардың көбісі ішімдік ішкен екен. Енді биыл біз облыстағы әр жағажайды жіті бақылайтын боламыз. Егерде адам мас болып суға шомылып жүрсе, онда жағажай иесіне айыппұл салынады. Сондай-ақ енді биылдан бастап рұқсат етілмеген жерде суға түсіп жүрген адамдар өздері де 7 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуге міндеттеледі. Министрліктің бұйрығымен бекітілген өзгеріс маусымның бірінен күшіне енеді. Байболат Құлтанов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.